Bahadır Name 5-ci qism 97-ci bölüm 1853-ci bətdən başlandı. Xoca Nəsirdin Əbeydullah İşanın həm heybətlik, həm həşəmətlik xanıqası bugün Səmərqət hökümdarı Sultan Əhməd Mirzı bolğanlıq üçün müəytəbur başqaça sürlük tüs alğan idi. Xanıqadaki yüzlügən mürt müxlislər adətkidən bəkrək ədəb saxlaşıb, qatdıqraq, tınışdan mı ehtiyat qılışıb, başlarını sangılatqınıca yükün oturuşat deyim. Xanıqanın mihrabıda közünü yerim yumğınıca kindike geçişken appaq saqılının uçini on kolunun inçke kuvvetsiz barmıqı bilen tınımsız oynap oldurgan işan karmaqa aldıda tizinip oldurgan Sultan Ahmet Mirzi'nin özürü tekalıpıga tolgan eriz şikayetlerge kulaq selip atkandak görünet deyim. Taşkent yürüyüşünün kattık mağlubiyet bilen keçip gelgen Sultan Ahmet Mirza hürmetlik büzürük varığa Sultan Mahmud Han'ın gedən keşliki, insafsızlıqı üstüdün hədəb şikayet kılıp atardı. Şu tapta bu pacelik can əhvalıdın allıqaca xəbər tepib olgan İşan'ın kuluqığa Səmərqət hükümdarının şikayetleri kirmeydi. Büzürük Van'ın nesediye kulaq salmağan Mürşid'in əhvali əni aşındaq bədər buludu. İşan Sultan Əhməd Mirza'a adavet bilen qiya qarab qoyub, tələnin uçıq gelgen gəpini yüdvətdi. Biz Sultan Ali'lərini agahlandırganımız, dedi. O, təədi bilen bərhəq, dedi Sultan Əhməd Mirza tövənçilik bilen beşini gib. Şol çağda könlümüzni təkəbürlük tumalları uvalaşdırıb qoygan ikən, əmdilikdə püşaymandın özgə cavabımız yoxdur. Büzrük varımız Əbu Qaznısının işkini içib, kəminə əqilsiz murdının təkəbürlükini keçirib etkəy, həm də müşküldün qutuluşqa rəhnamı bolğay. Şundaq, Sultan Əhməd Mirzinin Taşkentke yürüş qılmaqçı bolğalıqının xəbər tapqan Xoca Nəsirdin Əbeydullah İşan xəlifsi Məulana Muhammed Qazını orduğa mağdurub, Sultan Ali'lerinin Taşkent'e yürüyüş kılışı münasip emez. Merhum Sultan Yunusxan Ali'ler bilen tüzgen sülhiye emel kılıp, Sultan Mahmud Khan bilen sülhi kılış bitgey. Ulardın Sultan Ali'lerine teşviş yetmegen dikin, Ali'lerinin ularga teşviş yetküzüşü layık emez. Dert söz evetken bolsumu, Sultan Ahmet Mirza İşan Pırı'nın nesidiye kulak siliş uyaktır dursun, Taşkent yürüyüşüge atınış vaxtıda İşan Pırı'nın dargahiga berib, dua icazet ilişini mi unduğan idi. Şu tapta Sultan Ahmet Mirzini Taşkent şəkrinin busuğusudiki Çirdariya cilğısıda təsvirlikisiz talab et yetküzüb, məğlub kılgan Sultan Mahmud Khan sərkərdə ləşkərlərini başlap, zor işinç bilen Səmərqəndke qarab kilvatatdi. Şu səbəbdən ilkidə yauğa taqabıl turğudak tüzük ləşkiri qalmağan Sultan Ahmet Mirza sarı səmigi çüşüb, pır büzürki Xoca Nəsirdin Əbeydullah İşan'ın aldığa mədək tılıb kəlgən idi. İşan aldıda yükünüb oldurğan Sultan Ahmet Mirza'nın mühçib kətkən bəstigə içiniş bilən nəzər taşlidi. Onunğa muşunun özü kupay idi. Mavara u nəhir hökümdarının aldıda tızlanğınca şümşib oldurışı onun şöhretini texmi aşıratdi. Şuna o, Sultan Ahmet Mirza'a yeni adara saklaşını rava körmedi. Gelini kırıp xanıqanın cimcetliğini buzdi. Koludun ketken nersini xapılıq ve gəmkirlik bilen qaytırvalgılı bulmaz. Her kim iş kılıçtın aval, akıbetini oylaşı, ihtiyaçtan bulmağı zörürdür. Ayıp nüksanını tonuqçılarının özürsünü kubul kılıp, hidayet yoluğa başlaş bizler kim sülük yeşi peşivallarının pəzlətidir. Müşkünlü asan kılış koyda dərgahimizga kəlgən hər bir mürt mürşidlerimizden ğam qayğı köçüsü da sərsan bulğan qollarga ümit güllerini tutquzuş pır büzürüklərinin vacibatlarıdır. Canabi xan aliləri zinhar təşvişlənməgəylə ayğımdan şamal ötüşüplə türüdükən Səmərqəndkə yüzlənən ol apətni dəbi qılıb əziz başlarını ğam əndişlərdən xalat qılğaymən. Özür işengen halda çoğun sözləb Sultan Ahmet Mirza'a vədi bir vatqan Xoca Əbeydullah İşan'ın köz aldıdın,
Uzaqı yili Taşkentke barğanda Xanzada Mahmud Xan bilen körüşken əkval lip qılp ötdi. Hı-hı, şu çağda bir-birge qılış tanışıp turğan kiyeni ata, küyoğul, ağı inerin ibarat üç hükümdarını bir parça kigizinin üstüde oldurğuzup, Sülhiye ekilip Taşkentni pajalik kırgından saklap kalgan Hoca Ebeydullah İşan Sultan Yunus Khan'ın teklifi bilen Taşkent'te bir neçe ay turup kalgan ve bu ceryanda fırsatını çın tutup sülh targ'ıbatı elip bargan edi. Bir günü o Khanıqada vez targ'ıbatlarını ahırlaştırıp turuşuğa bir neçe sopı dervişler Khanzada Mahmud Khan üstüden şikayet kılıp kaldı. Sultan Yunus Khan Aliri hakikaten isil pezletlik padişah. Ama Khanzadisi Mahmud Khan bolsa acayip tekebbür hem çoğunçı adam buldu. Onun aldı da ne çoğunlarının hürmeti, ne küçüklerinin izleti yoktur. Berhak, ol Khanzada Khan atısıdın başka hiç kimli közge ilmaptı, ilmaydı. Taşkent koçısının hudi beygi meydanda mangandek at çaptırıp ütüdü. Etinin ayığı da dəslip getip barğını adam mı, hayvan mı, zinhar karı yoktur. Hoca Beydullah İşan Khanzada Mahmud Khan bilen birkaç qetim tərəp balla körüşüp kalgan idi. Dadısı Evliya bir əzim bilip altıdan doğru ötmeydiğen bu sürlük peşivasıga Khanzada anca etibar kılıp ketmegen idi. Müritlerin şikayetleri İşan üçün anca yenilik emas idi. O gelini kırıp koyup vəzmin ahanda eğiz açdı. Özünü küçlük çağılab, özgilerini xar körgən, kudret davası kılgan kişi Tanrı'nın uluqlıqını bilməz. Kişinin öz xiyaldaki küçlükləgi xuddi şamal uçurğan tüpraqqa uxşaydı. Dünya hadisler dünyasıdır. Qəblət onunğa köngül bağlıdıdı. Alam ömürge uxşaş bir vapadır. Onun rahidiga eşinib getiş, mənsəb mərtvesige tayinib, özünü çoğun tutuş, təkəbürlük kılış xatadır. Heylik o, Sultan Yunus Khan alilerde diyanetlik padişahının şahsadisiken, katlı bir elinin hükümdarı bulgan tağdırdımı, ondaq təkəbürlerini etikide topu tuşkuzuz mən. Təkəbürlük ve çoğunçılık pəqət yeganla tənrəgilla xastır. Bəndinin bəndigə təkəbürlük kılışqa haqqı yoxdur. Bu digən günahi kəbirdir. Ол ханзадының тәкәбірлік қылғыдәк немісі ба? И, саадетмен, тәриқат әхлі, сәбір қылғайсызлар. Сәбір ән гүзел пәзләттір. Сәбірлі кішінің мұрады хасыл болғай. Мен нәчі вақыттың бері күзәттім, көрдім, хейс қылдым. Герче, ханзады ашындақ тәкәбір, чоңчы болсыму, аман ол бәтхуйіні ташлап, едайет yolдан маңыды. Қарап тұрыңлар. Bu sözümün dəlilini körüb qalısılar. Khanzada Mahmud Khan üstüdün şikayet kılışqa sopı dərvişlər başlarını eğişib pür büzrüknün sözünü kuvvetledi. Haq, İşan pürümüz Canavi Tanrı'nın dostudur. Keşbu karametleri her nə kişinin niyet ihbaldın her kaçan bir şarap verir. Şu əsnada Mevlana Muhammed Qazi Khanzada Mahmud Khan'ı Khanıqağa başlap kirib geldi. Mahmud Khan bosuğuda turup aval İşan'a ondan oturgan cemaatke salam berdi ve İşan'ın oturuşka icazet berişini kütüp kol bağlıqınca öğretirdi. Onun bu kadar hürmet, tevazu bilen edep saklap turgunlu körüp, teğe yılla dalğırlı kılgan sopı dervişler heyran kaldı. Ve aleyküm eslam, qini cay alsıla Khanzadem. Hoca Ebeydullah İşan Khanzada Mahmud Khan'ın salımını ilik algan bolsa mu? Lekin alayda iltifat görsütüp, yeni de oturuşka təklif kılmadı. İşan, Hazretimnin himmetige həşqalla. Khanzada Mahmud Khan şundaq deginice bosuğuğa tüvüdeki boş orunga yükünüp oturdu. Hoca Ebeydullah İşan Khanzadige anlatış üçün mu eytavur gelini kırık koyup yeni vəz başladı. Ey əhli müminlər, ümmətlər, ey sadaqatmən tariqat əhli, agah və dana bulunlar ki, insan qruhinin yartılışıdiki qərəz bütkün alamının pərveydiqarı bolğan Tanrının muhabbetidən ibarətdir. Bəndə bu alamda
Alemden ketkende pak ve mukaddes Tanrı'nın dostluk ve muhabbetini özüge hemra kılıp ilip gelse, bunundan uluq ve şereflik devlet olmaz. İnsanın könlü zımınkı okşaş bulup, bu zımın günah əhlətlerden pak bulğandıla ondan Tanrı muhabbetinin orqını terişta layıqlaşkan buludu. Demek, Cenab-ı Əhdiyyət huzuruğa yetişke iştiyak bağlıqan tələbkarlıq Könül meydanını günahının xəşəklərindən paklasın. Könülgə təalluq 4 günah vardır. Onun birincisi, Tanrı Taala şərik kəltürüş. İkincisi, Xuday Taalanın rəhmətindən na ümid buluş. Üçüncisi, Xuday Taalanın qəzibindən xatırjan buluş. Törtüncisi, günahını halal dəb biliş. Tılğa təalluq 4 günah vardır. Onlar yalğan eytiş və yalğan qəsəm qılış, həq naqni ayırmasılıq, işbətli kişiyə töhmət qılış, sehir əbsun qılış, qolğut, təalluq iki günah vardır. Onlar uğurlu qılış, naha qan töküş, qorsaqqa təalluq üç günah vardır. Onlar haraq içiş, yetimnin həqini yəbiliş, sütxorluq, cazanxorluq qılış, Xas orındaki əzağa təalluq 3 günah vardır. Onlar zina qılış, ləvətdə hayvanlar bilən cinsi münasibət ötküzüş, qılış, bətçivazlı qılış, bulardan başqa ata anısıqa azar veriş, onların tələb hacətlərini bəcə kəltürməslik, pür büzrükəyə ixlas qılmaslıq, sərkəşli qılış, özünü uluq var tutub elib, təkəbürlü qılış, Xalayıqni közge ilmaslıq, mehir şəbxət, xayir ihsandın yiraq turuşmu, günahi kəbir cümlüsüdündür. İnşan xeyli uzaq sözlügəndin ki, pəncərdən sırqı qarab qoyub soru deyib. Namaz əsrinin vaxtı bolub qaldı mı qandaq? Şundaq birim, dedi oldurğallar. Amin, dedi İnşan duaqa qol götürüb. Duadın ki, Xoca Əbəydullah İnşan namaz oxuş üçün ornudun turdi. Şu haman cemaat mı dürülde orulurdun turuştu. Mihrabın yine de ateşten bar idi. Birerinin tonunun peşi tegip ketti mu ya ki tonunun peşi yelp etti mu aydavur ateştendeki çoğudun çaçırgan bir dal uşkun işanın yüzüge çaçırdı. Ateştendeki çoğunu topu bilen kömüydünler dedi işan mənzini silap durup. Bu hizmetke Meni buyursula təqsirlərim, dedi işik tüvdə turğun Xanzada Mahmud Xan topa əkirş üçün sırtqı minşqı təmşərgən bir neçəylənni toz bilib. Muşu bahanədə İşan Həzirtimnin astanısının tüpürqini tozuş bəxtkə erişib alay. Xanzada gibini tüqtübla aldırıb sırtqı mağdı. Cəmaat heyranlıq bilən bir-birigə, andın qayılıq bilən Xoca Əbəydullah İşanqı qaraşdı. Şu tapta onlar pir büzrüknün texi bayıla iliğu bir xanzadikən katlı bir əlinin hükümdarı bulğan tağdırdı mu, ondaq təkəbürlanı etiki də topu toşqızmən deyən sözünü esigi ilişqan edi. Hayal ötməy, xanıqağa kirib gəlgən xanzada Mahmud Xan zərbab tonunun etikigə usub kirgən topını ateştandiki çoğunun üstüge tökdi və İşanğa qol berib mürit boldi. Bu işlərni xiyaldan bir qur ötküzib olğandan keyin Samarqandga ləşkər tartıb kelib atqan Sultan Mahmud Xanğa gepini ötküzəlişigə işinç qılğan Xoca Əbəydullah İşan aldığa yalurib gəlgən Sultan Əhməd Mirzığa xatırjam halda vədi berib atdı. Həzrəti İşan pirimiz qudratlı Tanrının dostudur. Asan qılılmaydığan heç bir müşkilatı yoxdur. Dedi İşan'nın bədisidin hayacanlanan Sultan Əhməd Mirza. Şu haman xanıqada Xoca Əbəydullah İşan'a beğişlanan mədiyələr tüşmü tüştün yanraşq başladı. Həzirti pirimiz müminlərinin sayıvənidir. Barçı müşkilat zimistan bolsa, İşan pirimizin karameti onu illi dediğin abdabdır. Eşkimnin pirimizin əmrige itaat qınmaslıqa həddi əməsdir. Pirimnin əmri Xudanın əmri.
Хоча Абайдулла Ишанның бір-екі қетім генін қырып қойышы білін, оныңға бәс-бәстен мәдия яғдыр ватқалар бірділла жым болды. Ишан бұл зияда мәдиләні яқтырмағанда қылатты. Тәқладарлық қиын, күнақарлық оныңды мұқиын, деп иғыз ашты Ишан мұртырға салқын нәзірді тәкші қарап қойып. Чүнкі тәкәбірлық вә кібір, шәхбәт, хаясызлық, Амақатлик, зулум, хәсәт, адаветнің ақвети палакет дур. Ол палакетлерден сақланғанларның болса, юлыққан қиынчылықларны енеклетіш, мүшкілатларны асаллаштырышқа кепілік қылдыған бір юриш қоғдығычылыр бардыр. Гунақ вә харамден сақланғанлар бұ дүниада яқши мәдиялерге ерішкендедек, ахиреттіму түгімес әжерлерге игі болғысы. Хәр бір қадымыны пір бүзіріклерінің намыны зекір қылып, Баспочылар, һәр бер эш әмәлләрне бер бүзүрүкләрнең кеңәш мәсләһәте белән атқыз кулчылар ва әвлия майя шейхалларның дәвәтләргә кулак юпырмаганлар һеч качан пушайман лукмысыны тетмас. И әхли тарикатлар, и саадат юлыны туткучы мөритләрем, исәнләрдә булсын ки, İnsan nəfsi deyən şünçəlik qızıq tonur ki, onundan məzəlik yumşaq nan toqqaz samsılarını pişirib, yeyişkən zinhar aldırmağa izlər. Onda qılmaydı gənzlər, ya ki tenanlar köyüdü, ya ki qolonlar köyüdü. Deməkçimən ki, hər kişi ən aval nəfsi bilən ilişqay, ən şiirin, ən ləzzətlik nimə ahirətdə, ihtiyat və parasət əhləleri közlərini hər qaçan hidayət yoldun üzməkdü. Gümallıq və yaman oylarını peyda qıldığan iş əməllərdən saxlanıdı və qacıdı. Şu tapda, qeyni inisi Sultan Mahmud xanının vəhimizdən qutuluş ümidini bütünləy büzürqvari Xoca Əbəydullah İşanğa bağlıqan Sultan Əhməd Mirza onun hər bir eği sözgə bütkül zihni bilən qulaq salmaq dedi. Xoca Əbəydullah İşan orundan uzundan uzun vəz təbliğini axırlaşdırğandan kin, Өзіге чексіз үміт бағылап, тәлміріп ұлтырған Султан Әхмет Мірзіні ханықаның арқа тәріпедеке бағының отырсыға селінған қылғат ханысыға башлады. Ташкен, Султан Әхмет Мірзіні зор талапетке үшіртіп, нүсірет қазанған Султан Махмат хан шу күнлерді бір тараптан Шейбан ханның күшкөртіші білін Сәмәрқандке юриш қылышқа Тәйярланса, бір тараптан хейліқи хошаметчі әмірлерінің ғалбісіні құтлықлап, түзген түрлік бәзмі сорыларда шарап ішіп, ішқазыл қылып, худыны білмей қалған еді. Шейбаны ханы хазыр оның әң әтварлық, әң еқін сәркәрісіге айланған еді. Султан Махмуд хан ашу бәзмі бараватларда Шейбан ханға Yenidən orun berətdi. Şu günlərdə mərhum dadısı Sultan Yunus xanının dil kişi, özügə həm ustaz, həm atı yolluq peşi qədəm əmri Muhammed Heydar Mirzinin ölüm musibətimi onun bu oyun tamaşılığa pəqətlə təsir körstəlməgən idi. Hə, Taşkentdiki aşu candın kin kesilə barğan sırı iğrilişib kətkən Muhammed Heydar Mirza açıq həsrət yütüb vapat bolğan idi. Musibat xəbərini anlığan Sultan Mahmud xan barlıq əmir sərkərlərini yığıb Mirza qəsirgə verib ölüm patiyəs qıldı. Atısının ölümügə haz içib olturgan dostu Muhammed Hüseyin Mirza bilən Seyyid Muhammed Mirza təsəlli bədi. Amma meyit namızının yenidla utul heliqi xoşamətçi əmirlər tüzgən bəzmi sorunuqa yügürdü. Dadısı Sultan Yunus xanının ölümügümü uzak qarlıq tutuşqa taqat qılalmıqan Yer Sultanın bu qılıqıdın kim mu ağırınsın? Muhammed Hüseyin Mirzi bilen, Seyyid Muhammed Mirzilerinin dadısının ahiret işleri bilen, orduğa kelenmegeliki, yerliki hoşametçi emirler bilen, Şeyban Han üçün tepilgusuz pırsat buldu. Çünkü Muhammed Hüseyin Mirza orduda bolsa, onlar Sultan Mahmud Han'a məqsəd müdarlarını xalığanca diyelmeydi. Diyelgen təqdirdimu Sultan Mahmud Han Muhammed Hüseyin Mirzinin məsləhəti bilən qarar çıxıratdı. Çünki ordunun ləşkiri hüquqi Muhammed Hüseyin Mirzinin qolu dedi. Sultan Mahmud Han bilən Muhammed Hüseyin Mirza otursudki çonqur dostluqdan barlıq ordu əhli xəbərdar idi.
Шоңлашқа олар ханға Мұхаммед Хусейн Мирзаның яман кепіні қылышқа пейтін алмайды. Ханның ені да Мұхаммед Хусейн Мирза болмағашқа олар ғойя тейірлері кәйгендек болып келішқан еді. Шоңа олар бұл кетімкі жаңның ғалбісідің кейін Мұхаммед Хусейн Мирзаның абыройыны түшіріш, иқтидарыны кәмсіндіріш үшін Султан Махмуд ханның алдыда Мұхаммед Шайба ханны көкі көтіретті, ағзы-ағзығы тәгімей мақтайды. Әжет төркіні оныңға тағылық қылышқа орнатты. Шайбан хан жанаптыры хақиқатан ләшкірі ілімді қамалар кеткен сәркәріккен. Шуны десілі, Шайбан хан жанаптарының тәдбірі болмаған болса, ләңмінліған Сәмәрқант ләшкерлеріне мәғлүп қылышымыз тәскі тоқтайды. Шайбан хан жанаптыры қыблығайымызға болған садақытыны әқтадыға еткізді. Ләшкірі парасәтіп маным үшін едейміз. Жасардыму ондың зияд ішкен. Йоқсу, дәйте Шайбан хан кемтерлік қылған болып, нөвіте келгенде оланы мақтап. Жанаби әмірлер зияда мақтап әтті. Хәр бірлінің әқіл парасыды, хәм шыр мәсәллік жасарды болмаған болса, ол құдіретлік яға тақабыл тұрмақ бәсі мүшкіледі. Хәмедін хан алилері халқылық пейтті өз білен өзгінің әхвалыны ақыллатча мүлчерліп дана қарар чықарды. Ан әзірдім жағын сұлталарының сұлтаны болышқа мұнасып екен. Кәмелері герче қалтыпен адам болсам мұ, ақырғы есапта пасыбан талашта езіқ мұғынымдың толыма мәмнінмен. Ари, дейшті хелқи қошамет жәмірлер құдіретліқ панағайымыз жасарат әкілініңла әміз, әкіл парасат әкілінің мұ егана сәркәрдісі. Әлміз ақтын тартып та азырғыча жанаби қыблығайымыздек данышмен хүкімдар бұ әкілімді тейхи төрәлмеген. Ләхенге көл, елбасқы орман зинхар хоп кәлмес, деп отқойрықлы қылғаш әсли мұдасыға екілішешқа башлады Мұхаммед Шайбан хан. Герче он әзірдімнің тәсірпіда маңлай сүйе, Турпан, Камил, Или, Алмалық, Түркістан вә Ташкентнің Ташкенттік қатты шәрлер болсымы, әмі ғазірқи шаңын шәукетіге еңіла тарлық бұлады. Шоңлашқа, ғәлбі мүсіртіміздің қанатынып қалмай, дәрхал Мабарау нәхір вадысыға ләшкер тартып Сәмәрқат тақтығайыны қолымызға алмықымыз толымы зөрірдір. Шул тапта сәркәрді ләшкерлерідің тамамы дүгідек айырылып қалған Султан Ахмет Мирзаның ұрышқыдай рәхті қалмады. Мұшы пірсәтті үріш қылсақ Сәмәрқатның алдымызды ке мұны қадықны алғандек асалы алалаймызды бүйік сәлтәнат тәқтіні Сәмәрқатке бәрқарар қылып, қыблығайымызны Мабарау нәхірінің мұ егана хүкімраныға айландыралаймыз. Андың ішкенші қадамда Хорасанны, үшінші қадамда Дәшті Қыпшақ даласының көп қысымыны егіліп, ятқан керей, Жаны Бәкхандың ибарат ағы ені қазақ сұлталарының тәсәріпіні ілкімізге алсақ, жанаби қыблығайымыз 18-нің алымдығы таңдасыз тажу тәқіп егісіге айланғысы. Шарап кейбінің құдын юқатқан Султан Махмудханға бұл сөздер тәсвірлігісіз ғая жан беғішледі. Шу тапта ұ өзіні алы қачан ашу зымын мәмлекетлерінің хүкімраныға айланғандек түйгі келіп қалған еді. Тәйірліқлар пұқты болсын. Енімді таңдасыз бағадыр сәркәрділерім тұрған ерді немедің ғам қылаттым. Алла қалса Сәмәрқантке пат иқында ләшкәр тартымыз, деді ұ кәйпелікті. Қалвалышқан тілін чайнап. Бір ғайығы етмеген мұшы қысқығына вақыт ішеді, Султан Махмудханның бүтінлей чаңғылға еліп алған хошаметші әмірлер ордының мұхим диван мәккімлерге иқылдарыны қызметке тәвсия қылып, оның бәділіге шәқси ғазынларыны алтын күмішке толдырып үлгірген еді. Ләшкірі диванда сәркәрілік мәртесіге ерішкен Мұхаммед Шайбаны хан болса, әгештіріп келген 300 хас нөкірінің санының алы қачан 3000-ден ашырып, ләшкірі диванның асасын елкеге еліп болған еді. Султан Махмуд ханның болса, нә ордының, нә ләшкірі диванның күнділік ішілері қиялыға кірмейді. Әттігелдері қобылға халысы шықатты, халымсы шықмайды.
түрлік мәлматланы шахнишанға чықмай, қаз ұжырысыла чалып ұлы көріп, ашу қошаметті әмірлерінің бір тарап қылшыға бұйрыйды. Пәрман ярлықларғымы бәзмін зиябет сорылырда имза қойатты. Бүгін Султан Махмудхан орнудың тұрғанда күн алы қатчан чашқы вақты болып қалған еді. Кечеше ішкен шараптың тәсірідің 5 ілі қолдап ағырватады. Дастыханға кәлтүрілген наштылықларға іштіғасыз нәзір ташлады. Дуғап кәлтүр, қойымы ұсап кәттім, деді о, пәгада қол бағылап тұрған бекауыл бәкі қарап. Наштыға дуғап ішсілі, соғықтыры ешіп, әзіз тәлдері зәйіплешіп қалар мекен, мұны қырғауыл шорпысыны қызық ішіп, бәрсілі мейджазлары таңшылатты. Султан Махмудхан бекауыл бәкке сәт көлейді. Қорқып кеткен бекауыл бәк дәрхал күріштек ұшшақ чоқылған мұздачыларға қитық арлаштырып, бір чені доғап тәйірлат қызды. Доғапны күпілдетіп ішкен Султан Махмудхан қызып тұрған юрке яшырып, хилла рахатланды. Нават шемісі арлаштырып, ені бір чені доғап келтір, деді ол бекауыл бәкке. Ана әзіртімнің әсәбілеріне ақшам ішкен шарап чигіп апты. Доғаптың орныға бір аққұр мұздак шарап ісілі толық ешіліп кетәттілі. Деді дастыханның бір чедеді ұлтырған қары диван әмірі Мирза Ниғмет Паша Хошамет қойлық білән ежейіп. Бүгін ханның көңіліне ішеш үшін шәһәр сыртыдағы дария бойыға жайлашқан хавалық бейгіда сорын таярлыған Мирза Ниғмет Паша әттегенділі ордығы келіп күтіп тұрған еді. Шараптың гипін аңлап, Султан Махмудханның хумары яны қозғалды. Ағызыға су иығылып, гелі қымылды де. Шындақ, ол күнде шарап ішмесе тұралмайдыған халатке келіп қалған еді. Бұны сәзген хошаметчі әмірлер нөвет білен сорын түзіп тұратты. Шындақ қылаймы я, деді Султан Махмудхан көзлеріне хумарлаштырып. Қиыры бекауыл бәк ханның наштыда яны шарап ішішіне тосмақшы болды ю, әмма жүрәп қылалмады. Ерінің тегеден Мирза Ниғмет Пашаға наразылықтан қарап қойып, ханның хас шарапчысыны шарап қойышқы бұйырды. Мәлім болғай, Султан Махмудхан беймезгіл кіріп келген үддейші бәке хош шақмаған алда нәзіріне ағдырды. Неме іш? Мәулана Мұхаммед Қази әзіретлері көріш ішіні ілтімас қылыды. Мәулана Мұхаммед Қазының ісімін аңлап, Султан Махмудхан бірділі есін еғді. Әйні елі Султан Ахмет Мирза білен Султан Юнусхан вә Өмір Шайық Мирза отырсады ке 100 беріш ихтималы болған жаңны тоқтытып, оланы сүлгі түзішке көндірген Хожа Әбейдолла Ишан бір мәзгіл Ташкентте тұрған тенкен Сәмірқатке қайтышыда Султан Юнусханның тәліпі бойынша Мәулана Мұхаммед Қазыны Ташкентте қалдырып қойған еді. Султан Юнусхан Мәулана Мұхаммед Қазыға алайда ізет көрсетіп, ханзада Махмудханны оныңдың сүлік тәлімәтлеріне үйгінішке бұйырған еді. Оныңсыз мұ, ханзада Махмудхан көп қырлық білімге еге әм, натық Мәулана Мұхаммед Қазы білін аллық қатчан еқілішіп болған. Оның вастысы білін сүлік бешвасы Хожа Әбейдулла Ишанға қол беріп, мүріп болған еді. Шу сәбептің Султан Махмудхан Мәулана Мұхаммед Қазыны Хожа Әбейдулла Ишанны үрметлегендік үрметлейді. Әр дайым ісміні аташқа тұғыр кәлсе, пірім бүзірік барым деп тылғалады. Пірімі Самарқандқа кеткелі хелі болған еді, деді Султан Махмудхан чырайға тәбәсім жүгіртіп. Мұбарак қадими дәргахымызға яны етіпті де, бүзірік барымыз Ташкентке қачан кепті. Үдәйші бәк қол бағылығымша жауап бәді. Ақшам келген чеғи ордыға бамдаты кейін кірген. Мұшу вақ болғыча немішқа қабар қылмедім, деді о терігіп. Ишан пірімізіне сақтып қойму әдәпсізлік қыптық мана. Қыблық айымыздың шерін ұйқысыға дәқлі еткізішке петін алмадық, деді үдәйші бәк әйіпкарлық білін бешін егіп. Дәрхал башлап кір. О, дәрхал кәйнігі янған үдәйші бәкіне чақырып тоқтып алды. Ишан пірімне яны маңғызсам әдәпсізлік болғыдәк алдығыла чықай. О, шарапчы пәтніста ішкі қолап таңылген хеқиқ жамдыке шарапқа қарапмын қоймастын дәрхал орныдың түрді дә, дәстәрпішінің ярдымы дә, шағаны тон сәртбайларыны кейіп,
жабдынып, алдырап сыртқа қарап маңды. Әсламу алейкім, бүзірік барымның мұбарық қадымеге мәрхаба. Султан Махмудхан Мәулана Мамет қазының алдыға илдам келіп, авал қош қолап көрішті. Андын тонының пешіні тауап қылып, көзге сүртті. Мұбарық пая қадамларының дәргахимызға еткендін, мәхрәмлер вақтыда хабар бермей, сақтып қойыпты мен. Бейәдеплігімді кәчіргейлі, деді Султан Махмудхан. Йоқсу, хан Алидри салтанат ішлері білен алдырашы құртырсыла, бұншілік күтішіне қандақ му әйіпке бұйырғылы болсын. Мәмлана Мамат Қази бірнәче дәқиқа тұрып алғандың кем гипіні дауымлаштырды. Алидрінің ғалбі нөсірдіні вақтыда құтлық дей алмадым. Жанаби пір бізіріктіріміздің дуасының шарапыды да ғәнімлерінің шекестедін алып келдіқ, деді Султан Махмудхан керілген алда. Чүш мәхіл бұлай деп қапты. Ғызаланғаш мұлақатта болса қандақ дейділа бізірік барым. Толы обдан, кәмейлірімі Жанаби он әзірдімілен қас мұлақатта болсам деген арзудымен. Хожа Абайдулла Ишанның тапшырығы білен Самарқандтан алдырып етіп келген Мәулана Мұхаммед Қази шу тапта Султан Махмудхан білен пинхан сөйбәтлішке алдырып тұратты. Шуңа у, Жанаби он әзірді білен қас мұлақатта болсам деген арзуды мен деген сөзіне алайда ұрғы білен ейтті. Султан Махмудхан оны орды беғдеке көннің бойыға жайлашқан саласулық раваққа башлап дастыған салғызды. Мәуланыға салам берішіне бағана қылып, елгірі кейін етіп келген Неғмет Паша, Мұхаммед Шайбан хан қатарлық әмір сәркерлеріне Мәулана Мұхаммед Қазы білен көріштіріп болып, қайтырып әтті. Оларның еніда садақатмен қиыры бекауыл бәгілі қол бағылап тұратты. Олар дәстіғандығы түрлік назу неметлерінің алсыла бақсыла дейшіп, талап егенден кейін доғыры дәрмәклер білен дәмленген күшбірақ чайдың отлығаш рәсмей сөйбәтті күшті. Әзірді Ишан пірміз хан алиларға көптін-көп дуайы салам yolladı. Дей. Деді Мәулана Мұхаммед Қази сөйбәтіні әсли мұддайсыға иқылаштырышқа тұрышып, вә қойныдың бір тізіқ кәкірва тәсвесі тәсвені еліп Султан Махмуд ханға қош құлап таңлады. Әзірді Ишан пірміз үшін нәчі елден бері тұтқан үш бұ тәвәрік тәсвесі тәсвені алиларға ядгар қылды. Әзірді Ишан пірміздің ғиметіге мәңмің тәсәнна, деді Султан Махмуд хан дәс орнынан тұрып. О тәсвені қош құлап еліп, авал пешанысыға тәккізіп, тауап қылды, ондан сөйді. Пүткіл Маварағу нәрі вадысы да тарихат сүлікінің пешбасы санылдыған Хожа Нәсірдің Әбейдулла Ишанның тәсвесі, тәсви инам қылышы, яны келіп ұзын ел енедің айырмай келген тәбәрік тәсвесі инам қылышы Султан Махмуд ханның қатты қаяжанын дүрбәткен еді. Чүнкі тарихат пірлері адатта мұрытларға хаса инам қылатты. Мұбарек асыға ерішіш мұртларының дәрежесінің юқыры көтірілгенің бәлгісі болып, бұл мұрт мұхлислар үшін асан ерішкілі болмайдыған қатты шәріп санылады. Тәсви болса, ишанлық ершадына місі білен барабар еді. Мәулана Мұхаммед Қазының вастысы білен Хожа Абайдулла ишанға қол беріп мұрт болған вә тарихат ілмідің хейлі әтараптық тәлім алған Султан Махмуд хан бұны ұбдан білетті. Шу сәбәптің о тәсвені көріп, қатты қая жанып кеткен еді. Султан Махмуд ханның чырай ихбадысыны астырттың күздіп тұрған Мәулана Мұхаммед Қази пұрсәттің чын тұтып, әсли мұдасығы көшті. Әзірді Ишан пірім кәмейлеріні Султан Ахмет Мұрза Алилерінің ғозырға әвәтіп, оны нейдетін енішқа көп нәсет қылған болсыму, Лекен Ташкентке қылынған жаза үйрішіні тосып қайшқан муапақ болалмай, толымы рәнжіген еді. Әр немі болса еғаны құдарат ексе, пақтының іші де от сақлайдыған караметі білін, ан әзірдімне әзіз вән мұнтаж қылды. Мұнтаж башқалардың үстін тұрғычы, имтиязлық. Әзірді Ишан піріміз білін, Жанаби бүзірік барымыздың дуасы, кәмине мұрытларының жаңда қалып келішіміге сәбәп болды, деді Султан Махмуд хан хошалықын ешірмай. К
кәмелері үш бұл яққа меніштің бір күн мәқәдәм, әзірді ишан пірміз білін қылват қанысыда мұлақатта болдым, деп кеп башлады Мәулана Мұхаммед Қази. Әзірді ишан пірміз шындақ дейді ке, «Ей Мәулана, бүгін кече жемейке мұрт мұршылдарымның тәліпіні жанабы өсіне мұтлаққа еткізіш, мұддасыда етікапта отырған едім. Бір тұла көзім шерім бір ұйқыға әсір болғандак болды. Ұқылап қалдым мекен десем, толыма сәге шекерлікен. Шекерлігім өзім ғайан. Әмма көз алдымда құдай күш көріп атқандак бір мәнзіра рахип болды. Захир болды. Қаруғыдак болсам, Ташкент тараптан Самарқат өзіре төмәліген баһадырлар сәп-сәп болып келіп етіпті. Уланның мінген атларының кішініші бүткіл жаһанны пір апты. Бір апты. Бұлар кім болғиды әмді деп қарғудак болсам, ол бағдарлар сепінің әң алдыда Султан Махмудхан алилері келіп атқыдак. Әмма мінген еті толым орық, қырчанғу, хан алилерінің чырайымы солғын, хан алилері неманча қырықчанғу атқа мініп алғанду, өзімі солғын көрінуду деп сынчылып қарғудак болсам, хан алилерінің жүз көзі қып-қызыл қанға бойылып кетіпті. Тоулап, әхвал сұрай деп тұрышымға, әтрапымны бір дылла қары бұлып қаплап, алилер білен түмен маң бахадырлары тұйықсыз ғайып болып кетті. Дәрхал есімні еққыдек болсам, өзім ялғыз етікапта олдырыпты мен. Бұның күшім яғи, көрген кәшбі қараметім ішкәлігіге жәзім қылалмай толымы бияран болдым. Әмма бұның Султан Махмудхан алилер үшін яқшылықтың бешарат әмәсліке ядымдың кәшті. Шының бұдан алилерға юзденген бала қазаны дәпе қылыш үшін дұрт оқып кечіні таңғы ұлыдым. Маны шу тапта өзлеріні дәргахимға чақыртып тұрыпты мән, деді. Қарғыдак болсам, әзірді ишан пірімнің чырайы му, чырайыны толы му пәршалдық чылғу апты. Ей пір бүзірік, Султан Махмудхан алилері өзлерге қол берген заманымыз султанларының бахадырыдыр. Ол алым панақ юзлеген бала қазаны қараметлер білен дәпе қылғайла дедім. Әзірді ишан пірміз, «Ей Мәулана, кәмине толымы ирақты мен, пәмімче Султан Махмудхан алилері бұ қитымқи нүстірттедің кейін Самарқан кәрләшкер тартышқа тәйірліп атқан болшымы чоқым. Әгер шындақ болса, кечеден көргәлірім хан алилерға юзләнгісі бала қазаның бешардыдыр. Ол бала қазаның алдыны алымыз дейдікенміз, хан алилері не бұ ниетеден яндырмықымыз зөрір. Самарқан Султан Махмудхан алилерінің хидайет мәнзілі әмәс, бәлкім халакет мәнзілідір. Сілі дәрі Ташкентке қарап елғы чықсылады, хан алилерға нәсиет, қаламымызды еткізсілі. Герчі әзір Султан Махмудхан алилері білен Султан Ахмет Мирза алилері отырсыда адалар пайда болған болсыму, олар еніла ұрық тұққан қиырындашлардыр. Оланың бір-біріні әп оқылыш, өрмәтіліш елі бар. Отырсыдығы адабат отыны зинар олғайтмығай. Болмыса, әр ішкіла ханзадының сәлтанат тәқтіге зор балайы апат юзләнгісі. Болып мұл, Султан Махмудхан алилері қылчілік еңгіл тәклі қылмай, мәрхум жәнәт мақан пәдәрі, саадәтмен мұршидіміз Султан Юнысхан алилерінің бәді қасәмлерге рай қылып, әл юртіні тәқіл сәлтанатыны бала қазадын сақлығай. Әм мүшінімі хан алилерінің сәмліге салсылы ке, өз вақтыда Султан Юнысхан алилері тұққандарчылық имаретіні қиырындашлық бұлы білен мұстәккемләш үшін мәрхум Султан Әбу Сәйід Мирзаның пәрзентлері болмыш үш әмірзадыны өзіге күйеғұл қылып, ата бала болышқанын әрді. Кейін бұ ата балалықны әқтадыға еткізіш мұддасы да Султан Мұхаммед хан алилерға Султан Әхмет Мирзаның мәлікісі Қарыкүз бегімні соратқан болсымы, бұ іш рояққа чықмай арманда кәтті. Әмделікті бұ ішіні біз рояққа чықырайлы. Султан Махмудхан алилері бұ аты мұддасыны мойын біліп, біздің пірлік мәртімімізге рай қылып, Самарқатқа ләшкер тартышының орныға той қарғынын тартып, мәліке Қарыкүз бегімні никахыға еліп, Султан Әхмет Мирза алилері білен аты балы болышқай. Шол чағдыла хан алилері бешіға сайы ташлап тұрған бала қазадын құтылуды.
тәхет сәлтәнәте ронақ тапыды деп мұдайсын бүлдірді. Білмедім, жанаби ана зірдім, әзірді Ишан пірімнің бұл нәсе деген немі дейді кен? Султан Махмуд хан Мәулана Мұхаммед қазының дәстәпке сөздерін аңлап, вәхиме үшкен болса, кейінке сөздерін аңлап, хилла еңгіліп қалды. Өз вақтыда Далси Султан Юнус ханның Мәлике Қаракөз бегімне келін қылып іліш мұддасыны бүлдіріп, мәрхум Мұхаммед Хайдар Мирзіні Сәмәрқандқа әлшілікке әвәткенедің хәбірі бар еді. Кейін бұл той ішіні Султан Ахмет Мирзінің рәт қылғалықын аңлап, әпсізданған, көңілі де адават пайда болған еді. Бұл қидым оның Сәмәрқандқа ләшкәр тартышқа алдырышымы, яны бір тараптың Мәлике Қаракөз бегімнің бәсліге етіш тәшналықы мұхим сәбәп болып қалған еді. Маны әмділікті бұл ішіні пір бүзіргі Хожа Әбейдулла Ишан арға силуататты. Шу тапта оның көз алдыда Сәмәрқат білін қара көз бегім захир болды. Бірі қатты шәр, яны бірі заманысының таңдасыз күзіледі. Бірақ о пәкәт бірділла, бірінілі талиялайды. Біріні талса, яны бірі мәхрім қалады. Ләшкәр тартып беріп, әр ішкелісіге ерішіш арзусыны әзірді Ишан пір бүзіргі бір кечеде этикапта ұлтырып, көңліге аян болған бешарат арқылық көпіке айландырып әткен еді. О, хахи әзірді Хожа Әбейдулла Ишан болсын, хахи алдыдығы мұны хүш жырай, пәрішті сүпәт ұстазы Мәулана Мұхаммед қазы болсын, әр ішкелісінің сөзлеріні бәхмі мұқадес білетті. Күткен мавара о нәхір вадысыда әвілия тәңірінің досты деп тәріпліндіған Хожа Әбейдулла Ишанның көңліге аян болған бала қаза бешарды оны қаттық вәхмеге селіп қойған еді. Шуңа о, аллықачан Сәмәрқатке ләшкәр тартыштың ваз кечіп болған еді. Сәмәрқат күзілі Мәлике Қаракөз бегімнің никахиға елішіші оның көңліге хейлла тәсәлі болды. Ужудуға вәхиме пайда қылған тәшвишләрні бірділла тартып әтті. Кәміне мұрытларының әзірді пір бүзіріклерінің нәсиетіні аңлымаслыққа неме әдді, деді о тәуазу білін бешіне егіп. Әзірді Ишан піріміз мақұл көрген ішләріні дойап қычықырышқа әрқачан тәйәріміз. Кәміне мұрытлары ғайыптың бейхәбәрдір. Бұны тәңірі тәңірінің рәсулі вә тәңірінің зімінісіліке сайысы болмыш жанабы пір бүзіріклер біледі. Султан Махмуд ханның асалла мақұл келгенедің аяжаланған Мәулана Мұхаммед қазының чырайда мәмнуният күлкісі жілбіленді. Жанабы ана әзірдімнің бұл қарардың әзірді Ишан піріміз мүң мәртіба разы болыр. Бір рызасы Худа рызасы, пір рызасы Худа рызасы әмәсмі. И құдіреттік олампана, ибадат, яни бәндечілік қылмақның хақиқи мәнсі ажызлық, шәкістілік вә хаҗәтмәнліктің ибарат дұр ки, о, Худай Талланың ұлықлықыға, пір бүзіріклерінің хақлықыға болған ішәнчіні көңілерге салыды. Бұндақ сағадатның пайда болышы мұхаббәтке сәбәп болыды. Мұхаббәт демеклік вәтән, юрт, қиырындашлық, сәлтәнәт вә өмірлік хәмра, хатын мұхаббәтіні өз ішіге алыды. Жанаби хан алиларға сыр қалмасын ки, әзірді Ишан пірміз әрқачан кәмтерліктен көрген кәшпу караметлеріні күш білен баян қылуды. Гәр пірміз ирақта болсын, әрқачан алиларының ғиминият, ниет иқпалдыры үшін башқа тұрған, оныңға мұшу жауапларының өзі күпайыдыр. Хош, кәмелдері қайтай, Султан Ахмет Мирза алилары тәрбедігі ішләріні әзірді Ишан пірмізға қойып дәргейла, әмді мүмкін болса ішенсілік әмірлердің біріні кәмелдерге әлчей сабыда қошып дәргейла. Әлчілікке кәмелдерінің еқін ашынасы Мұхаммед Хүсейн Мирзадың башқысы бекар, деді Султан Махмуд хан ойланған алда, лекен ол хазыр-хазырдар, бұл ішқа бұйырмақ сәл бейәп. Неме дейділі алейлері деп сұрды Мәулана Мұхаммед қазы чөчіп, әмір Мұхаммед Хайдар Мирза қаза қылып кетті мұ? Шындақ бірім, деді Султан Махмуд хан қайғырған алда. Әсілді бүгінлі Сәмәрқатке қайтып, әзірді Ишан піріміз тапшырған вәзіпінің жауабыны балдырақ кеткізәй дейіп едім. Әмді әрді маңсан болғыдек, әзір мәрхімнің қабірсіні зиярат қылып,
әмір затларға тәсәлі беріп келей. Пірімға әмірақ болып білі барай, деді Сұлтан Махмұд хан. Олар тамға қысқылы дуа қылып, орылардың тұрышты. Әдісі Мұхаммед Үзәйін Мұрза Мәвлана Мұхаммед қазыға әмірақ болып, 40 төгілік соғы салам білен Сәмәрқантқа әлшілік маңды. Шында қылып, Хожа Нәсірдің Әбейдулла Ишан Сұлтан Махмұд ханның Сәмәрқантқа қылдыған ләшкірі юрішіне муапқиятлік тосып қалды ве Мәлике Қаракүз бегімні Сұлтан Махмұд ханға никахлап беріш арқылық ішкі хүкімдар отырсыда үч адаватыны вақытлық пәсәйтті. Sultan Mahmud Khan'ın kolu bilen Semerkant'ke leşkar tartış planının kütmügende suğu çılaşkalığını körgen Muhammed Şeybani Khan açıqını zehir yutkandak yutuşka mecbur buldu. Ve şundaktı mu, fırsatını çın tutup, çigrıda yüzbergen kiçikine işlerini köptürüp məlum kılıp, yokulan bahane sebeplerini körstüp, Sultan Mahmud Khan'ı deşti kıpçaklar, Kıpçak dalası bilen Türkistan arlıqıda turvatkan Kazak halların kerey ve Jani Bekhallarga karşı leşker tartışka köndürdü de aldırap dinep bir tümen leşkerini elip Taşkent'ten yürüp kepti. Bahadır Name 5. kısım 98. bölüm 1876. bettin başlandı. Küz oturup olup kalgan bolsumu Şarkı Tanrıtak etigege caylaşkan Nom arı türük naiye tevesi. Çöllükedeki çakanda Çüçük buya, yulgun, kumuşlar tehicili yeşil libaslarını yeşmigen edin. Andı sanda közge çılgıdığan toğraklarının yopurmaqları altındak cilalaydı. Çöllük kuyaş tepti de tonurda kızıp ketken bulup, hoşurmet buluqi. Hoşurmet buluqi taşkı Mongoliya tevesi de. Din yolga çıkan Alıcı Khan, Sultan Ahmet Khan'ın atlıq serkerde leşkerleri ıssıqı çıdıma yamğur tılaydı. Leşkerler Hoşermet bulukudun kuzguldağın çağda tulum çanaşlarına kaçılıp alğan sularını asasen içip tüketken idi. Tümerligen atlarının tüyüqüdün kütürülgen açıq çantozallar leşkerlerinin ağzı burnuğu kirip ussuzluğunu hessilip aşırı etken idi. Küz pəslinin ağırlışıqa kişip num çöllükedeki derya ekıllarının suları soğulup kurup ketken idi. Şundaqtı mı? Gahi bir küllük, gahi yerim küllük dairde Ciqi 20-30 tütün, izi 5-10 tütün ahaldan şekillengen yerim çarvıçılıq, yerim dekkançılıq bilen tirikçılıq kıldığan yurt məhəllər bar idi. Sumu muşu məhəllərdə tepiladdi. Çünki bu məhəllərdə kiçikrək birer iqin yaki bulaq buladdi. Şu tapda Sultan Ahmet Khan sərkərdə ləşkərlər bilen dalayın bulaq. Dalayın bulaq, bunların hepsi arı türük naiye təvəsigideki yurtlar. Məlisiga qaş qarayğıca yetivilişini közləb ketu atatdı. Dalayın bulaqqa yetu alsıla bayğa, baydın arı türükkə berişdə ancı qeynilip ketməkdi. Çünki bu arlıqda adaq, turaq, bulaq, sucu bulaq, qatarlıq çoğun kiçik yurt məhəllər bar idi. Ләшкәрләрді арым алдырышды му, ұссызлықыны қандырышды му қиналмайды. Ұссызлық жоламлы алейлері. Султан Ахмет хан нөкер беші ұзатқан чанашқа қолыны ұзатышқа тәмшіліп ена тоқты алды. Ұссымыдым. Суыны имкапа тейжанла. Зияда чанқып кеткен ләшкәрлер ауал келіні немді валғай. Деді о, құрып, кез бағлап кеткен ләвілеріні елап қойып. Нөкер беріші Пәрманы еткізіш үшін итінің бешіні дәрхал арқығы бұрыды. Шу тапта Султан Ахмет хан қатты құсап кеткен еді. Бірақ ләшкерлерінің таңдын толысының чанашылары сулары ішіп түгетілгелігі оның ғайын еді. Қиырышқандек ішкі күндің бері хауа башқыш қызып кетті. Йолда бірер кичікірек иқин, яки бұлақ құчырмай отатты. Ләшкерлер ашлықтың емес ұссызлықтың қиынылып отатты. Ләшкәрләр далайын бұлаққа беріп алғыча бәрдәшлік берәлісі болады. Науада ісік өтіп кәсі әхвал текімі чатақ болды. Қалмақлар білен қылған шүнчі дәкшәрлік жаңларда аман келіп әмділікті ұсызықтың қырлып кетәмі? И, яратқан құдіретлік ием, өзен панайыңда сақлығайсен, шапа әт ямғырғыны аймағайсен.
Şu günlerde öz ilkideki zımınığa bastırıp kirgen Mongollarga gelbilik ceza yürüş kılgan Sultan Ahmet Khan şiddetlik zerbesige berdaşlık berelmey, tarap-tarapke pitirap ketgen Mongol serkerde leşkerlerini devamlı qoğlap zerbe berişke ray barmay, işkirlep kirgen Mongol dalasının qaytıp kelip atatdi. Emdi ol kalmaqlarının qayta teşkilinip tasarrufımızga tavriz qılğudak rağdi qalmadı. Qayta esini yığıp küçüyişigimi bir neçe yıl vaqt ketidu. Mongol dalasığa leşker turğuzmay xata qılmagandı mene. Şundaq nədi leşker turğuzışı mümkün? Ol kalmaqlarının muqim şəhər, qışlaqları yok. Yaylaq su qoğlışıp köçüpli yürüydü. Şuna leşker turğuzış avarcılıq. Sultan Ahmet Khan'ın astadaki nesillik arı türük ayğırı Huddi İgis'nin hiyalını bilip kalğandak dalayın bulaqqa tezrek etip beriş için tez-tez tizgin seyir etdi. Gerçi Mongollarını toluq tarmar kılgan bolsa mu, nemiş kudur bu can qalbizedin Sultan Ahmet Khan ancı hoşalemez taqıladdi. Özni türüp-türüpla yalğız, gheyirip eskıladdi. Bundaq vaqtta merhum dadısını, işki xanış anısını, Aksini, iyice sınırlarını, perzentlerini seyginip gidetti. Şu tapta onun hiyalığa merhum dadısı Sultan Yunus Khan kırvalgan idi. Dadısının Taşkentki meniş aldıda kılgan sözleri kulak dövde tohtumayı jaranlaydı. Qadirlik oğlum, Taşkentke derhal yetip bağımsam, iki yizneleri Pergana Vadisini qanıq boyaydıgan oxşaydı. Çoğun izinleri Sultan Ahmet Mirza, inisi Ömer Şeyh Mirza'dan Taşkent'ni tartıp iliş niyetinden teğice yanmağanda kılıdı. Əslide, ol ağa ini sultanlar senin minin değişmeyi bir-birge yol koyup, qerindaşlıq mihrini haqtadığa yetküzüp, ədli adalet bilen səltanat sürgən bulsa mağımı az dola aramçılıq buladdi. Ol ikisini bir neç qedim yaraşdırğamı buldum, lekin pəqatla kar kılmadı. Onlarını yaraştırış için en ahırkı qetim urunup körey davadı mən. İnsanın nefsi mal dünya zımınğa pekatla toymaydıken. Gerçi ülgende aran iki amandam çoğunluqtaki lähette yatıdığalıqını bilip tursumu. Genela şöhret berestiki şeytani nefsi qalıp geldiken. Memnu öz Vaqtada merhum xan tağıları İhsan Buğa xan bilen təxiz səltanət talışıb çıx yağlı qılğan ikən mən. Əslində, insanğa lazımlıqı mal dünya, zimin, tacu təxt əməz, həqiqi qərindaşlıq mihri. İnsan diyanət ikən, insab diyanət ikən, bu həqiqətini mana əmdə iki putum göğü sanqılğanı turğanda tolumu keçikbez qıldım. İki küyğulum otursadiki adavet, Her kitim küçeygende yürekimli püşayman hesleri tılgaydı. Eğer varlık insanlar özara yol koyuşup, özara hemdemde bulup, birbirini ebu kılışıp, buradırlikni, qeyrindaşlıkni, mihrim muhabbetni hemedin ela bilip yaşayan bulsa, bütkül zımında pəzlet tikilinip, tınışlık, asayışlık hüküm sürgen bular idi. Yaratkan eksige 100,000 katlı şükür kim, ağıları bilen sildim, tolumu hatırcam ben. Ta bugün geçe ağı ini ikileri birer qetimi uruş talaş kılışmadılar. Birlerige ağılıq hürmet, birlerige inilik izzet körüstüp, tolumu inak ütüştüler. Bunun kiyin mu qerindaşlıq mihrini həmidin əla bilip inak icil ütüştüler. Gerçi yaşları küçük bolsa mu səltanət yurtdırdaçılıq işlerine obdala pişip kaldılar. Şunu mu ihtiyarlıqımızki zımınlarının bu tərbiyeki İşlerini silliğe hatırcam tapşırıp yolu çıkmakçı buluvaddı mən. Ordudaki çoğun küçük emir bəqlərge, avam rəyiyyətge şəfqətlik bolsula, özlərinin çoğunlarını ata, ağa ornada hürmət qılsula, ədli adalətini hər qaçan əslərdən çıxarmısla, təxid səltənət ədli adalət mihir şəfqət bilən ronaq tapıdı. Rəyiyyət zalimdən, vabadın qaşqandək qaçıdı və onun yaman namını Bətxuy qəbihlikini dünyanın həmmə tərbiyyə tarıdıdı. Dana adalların yaxşı pəzildini, ədli adalıdını dastan qılıb əvladın əvladqa yetküzdüdü. Yamallıq, adaləsizlik bilən səltənət sürgən hükümdar uzun ötmək təxt olanı öz qolu bilən qolaydı. Səltənətini zaval tapqızıdı.
Adam nevqaralıqda cihan meşlerlerine asalla hirismen bulup kalıdı. Meşetke kancı hiris kılsa, seltenat kanunu şünki tiz izden çıkıdı. Onun da yaman niyetlikler tizli paylanıp gidiyordu. Şuna meşet rahatlarga berilmeslikleri, mebdun bulmasıkları, onu adimilik pezilet, seltenat kanunu bilen çekilip duruşları gerek. Sultan Ahmet Khan dadısının bu nasihatlerini esi gelip çoğunkur tartıp koydu. Bunun cennet makan pederimden en ahırkı ügüt nasihati bulup kaldıqalıqını oylamağın iken men, kayda didarlış almaydı qalıqımızını könlük kütüyüğen bolğı imedi. Sultan Ahmet Khan'nın öpkisi kazandak esilip közlerge gılpal yaş geldi. Köz yeşini çanıqıga sundur etişke urunup asmanga karu aldı. Süpsüzük asmanda bir top yavuğaz qatar səp tüzüp uçup ketip baraddı. Sultan Ahmet Khan dadısının mübarek yüzünü ahır qetim körü olmağalıqı, kolunu tutup turup razılığını il olmağalıqı, nəsiyyətlerini yeni bir qetim anlı olmağalıqı, ahır qetim yeni də əmrək bulup yiğit olmağalıq üçün əpsüzün addı. Dərhal Taşkentki berib dadısının tuprak peşini yoxlaşını, tavab qilişini, anısı, aksi, acılır bilən körüşünü arzu qıladdı. Dadısının ölüm xəbərini anlığandan tartıp, anısı ve qeyrindaşlarının tolu əsləyidiğin bolub qalğan idi. Turpan taxtı qayığa müstəqil pasıban bolğan denkin, özüge qarşı çıxan arılad, qalucu, qovmanın suiqəs, isyanını besiqdürüb, Sultanatni mustahkamlagan bo'lsa-mu, biroq Orutürk Barış ko'lini besib olgan Mong'ullarning Qumulg'a qadam-qadam qistab kelishi uning Toshkentga berish yo'lini to'sib qo'ydi. Ikki onasi Chong Xanish Ihson Davlat xonim, o'z onasi Kichik Xanish Shoh Begim, aka va ocha singillariga ayrim-ayrim maktub yozib, sovg'a salomlarni avatib tasalli berdi. Dadasining o'lim patisiga borolmaganligi uchun apo so'radi. Dadısının ornığa xanlıq taxtiga varislik qılğan aksi Sultan Mahmud xanni qutluqladı və onunğa bolğan sadaqətini izhar qıldı. Təsərrüfuğa bastırıp kirgan Moğullarni cazalıp əl yurtun xatırjam qılğandikin salamğa barlığalığını bildirdi. Şu tapda Sultan Ahmet xanın yadıdan dadısı Taşkentke ketkendin kiyin yüz bergen bir talay işler bir-birlap keçişke başladı. Sultan Yunus Khan Taşkentke ketkendin kiyin Arlat ve Kaluçuy komudun bulan bir kısım pişkadem emirler, yaş hanzadini közü gelmay, hükümet işlerini öz beşimcilik bilen bir taraf kılışka kirişken idi. Elbette, ulanın yolbaşçısı Qara Divan emiri Mirza Ali Joras idi. O, ordunun çoğun küçük işlerinin hemisini özü bilgence bir taraf kıladdı. Bir işini kılıp olup, andın Sultan Ahmet Khan'ı vakıplandırdı. Sultan Ahmet Khan onun o, Bu işçiden narazi bolsumu, peşkadam emirinin yüz xatırsını kılıp bir nimi deyişke aldırmadı. Ama onun yol koyğını Mirza Ali Joras pekatla bilmedi. Belkim bargan sari hededin işi başladı. Bara bara özünün orduda korçak bulup, korçak han bulup kalğalıqını his kılgan Sultan Ahmet Khan Mirza Ali Joras'ın hukukunu çekilip, özünün təsir dairesini kengaytış kararıqı keldi de, işençilik sərkarsi Leşkiri Divan'ın emri Süt Emgen Bahadır'ni məxbi kengaytışı çakırdı. Vapasızlarını qadırlısan, köp ötmək seni dert əlnimdə koyar, deydu aqıllar, dedi Süt Emgen Bahadır'ı Sultan Ahmet Khan'ın korsak köpüğünü anlığandı kiyin, iğiz içip, Əsli, Mirza Ali Joras Aliyyilərinin xallıq mərtibisigə rayi qılıb, özünü soruşi. Qarı divanın əmirlik mərtibisigə şükür qanat qılış kerek idi. Helimu köp sükut qıldıla. Əmdilikdə ordudiki bu baş-başlıqlıqqa çək qoyuş niyidiki kəlgəlləri tolumu oldan bubdu. Yəni sükut qılıb ərsilə səldənat işləri izdin çıxışı, çoğun qalaymıqancılıq yüzbəriş mümkün. Helimu, Orda işçi sırtıda xan işki bulup kaldı, deydiğen pitnilər köpüyüp kaldı. Gerçi bu işlerden aliyelerini xeyla baldırla agaqlandırışını oylığan bulsamu, kəmiyelerini çıxımşıkken de pəzildimden qumanlı qilişlerden vayim yap, aldırab eğiz işçiqa pitn almağan idim. Əmir canablarının sadaqı dedin əzəldin qumanlanğın əməsmən, dedi Sultan Ahmet Khan məmnunluq bilən.
Мәрхүм Жанап Макан хан атам Ташкентке миңиш алдыда жанапларны Дәшкири диванның әмирлигиге тәйилишидеме? Шул садақатларны көздә тутканлыгының хәбәр бар. Хәбәрем бар. Ордыдагы баш-баштақларны түзеп, эшләрне изгә селеп элишим өчен мәслихәт тәдбирләрне аймагайла. Пазыбаным өчен бу әрзмәс җенем тәсәдик булгай, диде сүтәмгән баһадир дәс орныдан турып. Алилери бу эшкә ният баглыган икән, дәрхал хәрәкәткә керлегәйла. Мәслихәтем шулки, агал ордыдагы Мирза Али җорасының якынларының мәнсәп мәртәбәсен төвәлдетишләре, уларны салтанат эшләрдән чатлаштырмаклары зөрүрдүр. Қатты ниетке келген Султан Ахмет хан Мирза Али Жорас белән зияда якынчылыгы бар бер канча әмирләрнең мәнсәбен төвәлләтте. Мирза Али Жорас баш-башлыклык белән мәнсәпкә тәйинләнгән яки мәнсәбен үстергән әмирләрнең мәнсәбен илеп ташлады ва ордын коклап чыгарды. Султан Ахмет ханның туйыксыз чакырылган бу фәрманы белән чоң кичек әмирләрнең деми ичиге төшүп кетти. Өзіні асмандың ерге түшіп кеткенде кейс қылып, чырайы татырып кеткен Мирза Али Жорас болса, дәрдіні ішчігі үтіп, ламчым демеді. Әмма әтісідің башлап бейтап болып қалғалықыны бағаны қылып, ордығы чықмай қойды. Султан Ахметхан бұныңлық білен болды қылмеді. Әр қайсы диван мәкемлерінің хисабатыны қайтадың тәкшіртіп, хиянат қылған, пары алғаларыны қаттық жазалды. Мирза Али Жорасның құтыратқылықы білен бейтап болып қалғалықыны бағана қылып, орлыға чықылы ұнымыған әмірлерінің әмісіні мәнсептің қалдырды. Әлбәтті Мирза Али Жорас мұ бұ бала қазадын құтылалмыды. Султан Ахмет ханны орды ішлеріні бір яқлы қылышқа мадар етмей, алдымға ялырып келеді деп хамхел қылып олтырған Мирза Али Жорас мәнсептің қалдырғалық пәрманыны аңлап қатты хәзепленді. Ордыдагы якынларны салтанат эшләрдән чатлаштыруны аз дип, үзенең мәнсәбен калдырышы аның Султан Ахмет ханга булган өчмәлекне козгап куйган иде. Ләкин Лашкири диванның әмири Сәркәрдә сүтәмгән баһадир Султан Ахмет ханны куллап торгашка, очып кашкара каршы чыгышка пидән алмады. Жазага тегишлекләрне жазалап, ишенчлек иктидарлык, садакат белән әмирләрне мәнсәпкә тәйинләп, Hükümdarlarga xas sür heyvisini rasa bir körüstüb, ordudaki nüfusini tikilib alğan Sultan Ahmet Khan, səltanat işlerini bir qur ızıqı silib alğandan kiyin könlü xeyli aram tipib qalğan idi. Şunlaşqa, o sütəmgən bahadır bilən billə, turpan şəklinin sırtıdaki şikar qaxlarga çıxıb pat-pat ov oğlab kilətdi. Şu küllərdə o Mirza Ali Jouras başlıq mənsəbdən qaldırılğan əmirlərinin xubiyana bir iş geliş qilişib, Allıqandaq bir suyqəslərini pılalıvatqınını xiyalıqını kəldürməkdi. Bu qitim ləmcin. Ləmcin piçan naisi təvəsidə. Tərəbkə şikarğı çıxan Sultan Ahmet Xanğa yılbız toğulaş həvisi çüşüb qalğan idi. Təcərbilik qoşçı, izçilər bilən uda üç keçi uxlamay, izlab aran təstə bir kişi yılbız oğlayalıdı. Bıraq bu oğ ғənimidigə onca razı bulmadı. Çünki Оғы чықыштын авал еш болмағанда әргәк елпіздің ішкені оғылашыны көңілігі пүккен еді. Ордедің ұзақ вақыт айрылып кәсілі яқшы әмәс алейлері, деді сүтәмген бахадыр Султан Ахмет ханны шәрге қайтышқы үндеп. Хазірке ордыға қайтып тұрайлы, бір мәзгіл өткізіп ең шикар қыларымыз, пәмімче ләмжен тәрәплерге қарғанда айғыр бұлақ тағылырда елпіз көп ұшырайды, әргәк елпізіні шу тәрәптің оғыларымыз. Зерикен болсыла, өзілі қайтып тұрсыла, деді Султан Ахмет хан жайылық білен. Байы, ызчыларының еткізген мәліматыға қарғанда, олар еңіден әркек елпізінің ізіні байқығанда қылыды. Бүгін ақшам чоқым олы алаймыз. Султан Ахмет ханның ләмжінге келгенге ике әпті болай деп қалған еді. Елпіз олы шәвісі күчейіп кеткешкімі, күнді олып тұрған бөген, ар қарларға анча разы емес еді. Ізчілер күндізлері із-ізләп, оу дайырсіні бәлгілейді. Адам көп болса, елпізіні үркітіп қойып, оулымақ тәскі тоқтайды, деп ойлыған Султан Ахмет хан бүгін әгәштіріп чыққан 500 нөкірідің 50 нөкіріні еліп, чидіріні ақтың пичан найысы тәвәсі де. Гә үткеген еді,
Оны Турпанға қайтышқа көндірәлмеген сүтәмген Бахадыр мұ, илачысыз ханға әкшіп, ақтүнге келішке мәжбір болған еді. Алейлері нәчкімден бері ұйқыды бейдары қылып, көп чарчап кәттілі, деді Қошбеге. Қошбеге Шикарық Мәсулбек овчыларыны башқұруды. Бүгін бұрырақ етіп арам алғайла, түн неспеден ашқанда андын әркетлін әйлі, Аллах қалса бүгін кече, әркек елпіз оғылаш несіп болып қалур. Елпіз кечеде әркет қылған болғашқа, Султан Ахматхан нәчі күнден бері түзі ұқылмыған еді, шоңа Қошбегінің тәклепіні тоғыр тапты. Шында қылайлы деді о, тұтқатарлар, тұтқатарлар кичек мұабзачылар, дін башқа нөкерлер мұ ұқылып алсын. Герче күз бәсі болсын мұ, кечінің соғуқы жандын өтәтті. Чеданның ішіге отыны болды дегіші қалап, қилын епініп ятқан нөкерлер, нәчі күнден бері ұйқысыз қалғашқы мұ, етіпла қаттық ұйғығы кәткен еді. Султан Ахматханның чидыр ятырабыда күзетті тұрватқан тұтқатарлар мұ, Гүлханны чөрідеп ұлтырып, авал ақшамдыла мүңдәшке түшкен еді. Олар бір топ қары көләңгілерінің шәпі шығармай маңғынша Султан Ахматханның чидырға иқылышып атқаны пәкатла сәзмеді. Қары көләңгілер ханның чидырға тосалғысызла иқылашды. Бір-бір білен има ішарат қылышқандың кен чидырның ішек кірді. Чидырның ішке елін жап тұрған чоғының йорқыда ғуа йорып тұратды. Султан Ахматхан ғарық ұйқыға кеткен еді. Пәгі атарапке келімді төт нөкер оң тәттір етішқан іше пүшілді пұқла отатты. Чедірғы кірген қару көлінгілер Султан Ахматханның нишанғы еліп, аста қадам басты. Түйіқсіз бірі міз Абдууға пұтлышып кетті. Абдууның енеда дәсілігілік төт даны күміш пиялы бар еді. Абдуу дәл күміш пиял тәріпке қалды да, оныңдан шыққан жараңлық аваз чедірнің жімжетлігіні бұзып әтті. Шу хаман Султан Ахматхан білен төт нөкер чөчіп ойғынып кетті. Оныңғыча хейлік қары көләңгілер шекен нөкерні қылышлап үлгірді. Бұл жағда Султан Ахматхан мұ қолығы қылышыны еліп болған еді. Чедірнің ішіде бір мейдан хайат маматлық жан башынып кетті. Хан чедірдің аңланған шәпі сірдедікілер мұ ұйықты өткен еді. Ұжым құшырғалықыны сәзген тұтқатарлар қолырды тәбіл базыны чіліп, башқа чедірдекілеріні ойғатты. Ұчым қылып келген қару көлінгілері юздің ашатты. Олар имкан бар Султан Ахматханның чедіріні нишалап ұчым қылып ататты. Мен білен қарыңлар болмысын, хан алилеріні қоғданлар. Сөт әмген Бахадыр әтіраптіке нөкерлерге бұйрық бергеш, қару көлінгілерге зәріп білен қылыш жапатты. Шу тапта, ұй яуның ұн нәтче адамның арсы қалған еді. Түйіқсіз долысығы тәккен қылыш зәрбісідін сүтемген Бахадыр дәлді үгініп кәтті. Қадыны руслап болғыча, яны бір қылыш дәл бойнығы зәріп білен ұрылды. Дәкшәтлік жан бір чөгін чай қайнымы жілік давам қылды. Султан Ахматхан білен нөкерлерге тәңкіләлмеген дүшмәлілерінің хайат қалғалыры жеріні іліп қашқыдча түн қойныда ғайып болды. Сүтемген Бахадырның қаза қылғалығыдың хәбәр тапқан Султан Ахматханның қашқалларыны қоғлашқа рай ба мүді? Әйді, кімнің пәрманы білен келіштің? Атаманың кім? Еғір ярланған әсір Султан Ахматханның дәхшет еғіп тұрған көздерге қарашқа жүрет қылалмай, дір-дір тітірейді. Яры еғізін қан көп еғіп, кәткәлі үшін мағдұрсынып ағзы кәпке келмейді. Бір қошқынымдың кәсілі алейлірі. Жауап бір мәлуін, сені кім әбәтті? Мірзі Әли Жораз. Әсір гипінің айығыны дейшкіл үгірілмей, жан үзді. Султан Ахматханға мүшіншілік жауапның өзі күпайы еді. Мірзі Әли Жораз, әсілді мені ашу қиыры тұңғыз қасылыған екенде, ойнымыған екен мен. Мәрхум сүтемген Бахадыр, бір нәч қетім ихтият қылшымны әскерген болсы мұ, пәрва қылмапты мән әмес мұ? Оның бір шумлығыны көңілі түйіп, ішкі күнден бері ордыға қайтышқа тәвсе қылған екен де, Әмді дәрхал ордығы қайтай, Хәп Мірзі Әли Жораз, әр қанча наразы болсаң мұ, бүншілік сұйқат қылмаслықың керек еді, өзенге қылдың. Тұтыңлар қиліп мәрхім сүтемген Бахадырның мейдіні іліп шәрге кіріңлар, қалғанларыңлар мән білен үйріңлар, чедір бәргақлар білен қарыңлар болмысын.
Sultan Ahmad Khan toqup tayyorlanğan etigi minip turpanğa qarap uçqanda yürüp ketdi. Evetken kalı keserlerinin hoş xabarını kütüp oturğan Mirza Ali Joras aldıda tuyuqsız payda bolup qalğan Sultan Ahmad Khan'ni körip tamdek tatırıp ketdi. Lavları titrep zuvanı gepke gelmedi. Bütün azayını qarı tər bastı, putqoluda can qalmadı. Aldılarga tirik gelişimni oylumğan bolğaydılar Janabi Emir, dedi o Mirza Ali Jorasqa neştetek tikilip. Epsus, kallamını kesip gelişge evetken katılları özünün kalısından ayrılıp kaldı. Mirza Ali Joras palaqqada yıqılıp yeri qasıdı. Azmaz Allah, bir qoşu qilimdin keşkeyle alıları. Sultan Ahmad Khan dişlerini qoçırlatqınca cevap bədi. Bir qoşu qaldırdın kese merhum sərkarda süt əmgən Bahadır'nın kısasını kimden alımın? Mirza Ali Joras'ın kayıta zuan çıkmadı. Kelanlar, dedi Sultan Ahmad Khan nökerlerge qarab, munu asi mel'unni parı-parı kılıp taşlanlar. Ceddi cemiyeti tırık kalmasın. Sultan Ahmad Khan parmanını çürüp olup, Mirza Ali Joras kasırdan yenip çıktı. Şu haman kasırdan anlanan kıyacı avazları bütkül turpan şehrine anlandı. Sultan Ahmad Khan bu qitimliq suiqasqa qatnashqan barliq asir əmirlərini ceddi cəmiyyəti bilan qoşub qırıb tashladı. Muşu vaqadan keyin onun mutlaq nüfuzu tiklənib, heç kim onun bilan qarşılıq qilishqa pedin almadı. İkinci ili Arıdürük, Barıskül tərəflərgə besib kirgən Monğullarının parakəndiçiligi haqqıda məlumat gelişki başladı. O, Monğullarını qarşı caza, Monğullarga qarşı jaza yürüş qilishqa aldırab ketmedi.